спикері Қасым Жомарт Кемелұлының жолдауына байланысты өз пікірімді білдіріп кетейін деп едім. Сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты халыққа алғашқы жолдауында жастарға көп нәрсе айтылып жатыр. Оның ішінде есірткі саудасына күрес, педофилия, жастарға жыныстық зорлық-зомбылық көрсетуге жазалауды қатаңдату, білім саласы, оның ішінде білімге байланысты қаржыландыруды біркелкі тарату, оқулық сапасын жақсарту және де мұғалімдер мен оқушылардың әлеуметтік жағдайын жақсартуды көздеген. Сонымен қатар осы 2019-2020 оқу жылында көптеген сын ақын жазушылар, әдебиетшілер, тарихи тұлғалардың мерейтойы болайын деп жоспарланып отыр. Оның ішінде әдебиетші Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл, Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдығы және де біздің жеріміздегі Еркін Әлібековтің, қоғам қайраткері Еркін Әлібековтің 90 жылдығы аталып